Исен, мы сидим сюда, я вам лакларь шагаралаша студия, Лилия Гатина, Лугата Бакой, Берсемулар Турунда, Кыскаша. Қырық сегізінші мектепте орнашқан медицина күлетінде көшме диспансерлаштыру өткерілді. Болашақ медиклар, нендей тікшірінілер ұзды. Олар шикні соқлайлар, ә бүгін шик соқшылары өзлерінің бейремлерін белгілеп өте. Орны илте стадияда ошықларға 48-ші мектепте орнашқан медицина күлетінде көшме диспансерлаштыру өткерілді. Екі күн дауымында соғыш ветеранлары үшін госпиталь табиплары студентлардың сәлеметлігін текшірді. Болашақ медиклар нендей текшірінулер ұзды. Бұқақта олдағы минутларда. Какая группа? 91-32. Практикаға қадар бұш вақыты болғанда Мария Серебрякова медицина күлетіне диспансерлаштыруға келген қызының бил әйленесін өлшеділер, бойын хам ауырлығын яздылар. Это, во-первых, в первую очередь важно для здоровья, чтобы знать, здоров ли ты, все хорошо или нет, для самого себя. Оқу йортында көшме диспансерлаштыру болашағын студентларға 2 отна олдан айткенлер, өз сәлеметтіктерін тексерерге 200 кіші тілек білдірген. Это очень удобно, поскольку все в одном месте, не приходится куда-то много ходить, и это занимает гораздо меньше времени. Медицина күлеті базасында көшме диспансерлаштыруының бірінші этабы өте. Ол шифаханелерде өткерілуші профилактик медицина текшіруінен бір нәрсесі білен де ойрылмай. Регистратор болашақ медикларының анкета тұтыруын сұрай, шулай қолар қон топшыра, ЭКГ ұза, хәм анализ бере. Такие выездные мероприятия, как вот сегодня мы проводим диспансеризацию студентов, это хороший пример и для населения. Это значит, население должно обращаться за помощью именно к специалистам, а не на форумы в интернете. Соғыш ветеранлары үшін госпиталь қызметкерлері көшме диспансерлаштыруны инде педагогия күлеті студентлары хан қызметкерлері үшін да оздырған. Случаи заболеваемости, к сожалению, выявляются, но они выявляются на ранних стадиях. Допустим, отклонение от нормы глюкозы крови у четырех пациентов в педколледже выявились. Также болезни системы кровообращения, то есть регистрации ЭКГ и сбора анамнеза тоже выявлялись факторы риска и предзаболевания. Бордық студентларға да ауруларының олға таба өсішін бұлдырмас үшін керекілі кенешлер берілді. Медицина күлеті қызметкерлерін есе медиклар еңа оқу елі бошланыр олдынан текшірге планаштыра. Лилия Гатина, Лесен Габдрашитов, Арцум Колесов, еңалықлар. Әгер сізіне бірер проблем бұршыса, екі шотықлы хабар жеткересігіз келсе, бізнің WhatsApp қызметіне мүрежаға дейтігіз фото сүретлерігізіні, хам видеоларығызіні 8-939-301-31-31 телефоны бойынша күтіп қалабыз. Бүгін шик соқшылары өзлерінің бейремлерін белгілеп өтемні. Йоршолыда олар традицион рәуіште Отан Ана мемориал комплексі йонына жиылды. Біздің тішіру түркімі де шорада қатнашты. Шик соқшылары лікігі бұла олмейді білдіре шикні соқлаушылар қорқыныш йонаған ұшырақта нәқ міне шик соқшылары қоршыға ашыға иліні соқлай. Марат Галимов шыларының бірсі шик бұйық әскерлеріне ол 18 ешінді әлігі. 2004-ші илдан 2007-ші илға қадар қызмет ете 4 шикте болырға туры келем. Түп юнәліші ісе Владивосток. Мен Китай границысында қызмет еттім 2004-2007-ші илларына. Біздің онда бік әйбәт коллектив болған еді. Біз нұғы еттіріп, әйбәт еттіріп, қызмет еттік, границыны соқладық. Хәр ел сойын шик соқшылары Ботанана мемориал комплексі йонында ұшырашан қызмет еткен елларын ел шигін нешік соқлаулары турында іске ола. Шулайық не үшін шик соқшылары бұлулары турында да ұртақлаша. Хамада обзат түшкә кірел границы, нешік сұлы еткенлер, нешік сұлыбыға барған, нешік сұлыбыға қойтықан. Біз 76-шы елны, бізді Забайкалия границасына жіберділер, біз анда тоже өзіміздің көрсеті алдық деп есептеймін. Шик соқшыларын құтларға Башқарма комитет жетекшісі орын басары да келді. Венер Харисов өзінің де шик соқшысы болуын айтты. Я сам тоже пограничник, старший сержант. Мы знаем, как... Спасибо. Мы знаем, как мы служили в годы Советского Союза, в Российской Федерации. И всегда, как мы говорили, Россия на замке.
Шора ахырында шик сокшылары үлген иптешлері истелігіне мәңгілік утионына шешеклер солды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадзинова, Кирилл Хабзей, Йоңалықлар. Илне шик сокшылары ғына соқыламы, бүгін біз сізге Япон кушаматлы харби турында сөйлерге тілейбісі. Бұ кушаматны ол бабасы истелігіне олған. Ол исе Бүйік Ватан соғышында қотнашқан. Ирот бабасы кібігі келіні соқылаушы боларға тілейм. Мектеп илларынан ұқы разведчик боларға хиялана. 2016 илда Түнья Кавказда болам, Чечня хам Дагестанда харби бұрышын өте. Шундай харби беремлерінің бірсінде ол иптешлері білен бірге қорқыныш терроршыларына юғ ете. 2019 йылда Япон харби хызметке контракт түзей һәм махсус харби операцияда қотнаша. Харбиге бары тек 30 еш улай булгада карамастан, ул инде күп батырлыклар кылганы бу хакта аның бүләкләре дә сөйли. Батырлык өчен һәм харби казанышлары өчен бирелгән бүләкләр аның өчен иң мөһиме санала. Аларны ул махсус харби операция зонасында ала. Сугышчан иптәшләре белән ул Польшадан ялланган сугышчыларны юк итә. Совершили вот этот дерзкий налет, накрыли, так скажем, негодяев. К наемникам жалости у нас не было. Если как-то к украинцам мы еще с пониманием относились, что кого-то мобилизовали с улицы, забрали, все равно все мы люди. Оның сөзләренше, елне соклау һәр вакыт мөһим булганга күрә, ул да хәрби хезмәткә контракт төзергә карар итә. Хәрби операцияга ул үз теләге белән китә, тыныч халыкның интеккәненә битараф кала алмадым, ди ул. Местное население, они очень переживали, они к нам подходили вот прямо и просили, вы, говорит, нас только не оставляйте, иначе нам, ну, нас тут всех, так скажем, уничтожат. Украинцы, они не жалели своих. У них все просто было. Если с нами уходить не хочешь, значит ты враг, значит ты предатель. Вот, вот такое отношение как-то было. Все, все просто для них. Харбина ғойлесі хар вақыт хар нәрседе оңа ердемите, оны хуплый. Олар үшін ул герой хамшин ирод урнегі болып тұра. Не каждый возьмет за себя, на себя ответственность вернуться за своими ранеными товарищами на поле боя. Это очень многое говорит о человеке. Он не побоялся, он сказал своим ребятам, вы оставайтесь здесь, в более безопасном месте, я сам вернусь. Харби өзін герой деп сонамы, илне соклау біздің бұрыш дейіл. Оларға шулай оқы ердем шоралары да көрсетіре. Бұ харби хызметке контракт түзірге қорады етуші контрактшыларға қоғыла. Граждане, изъявившие желание поступить на военную службу по контракту, получают единовременно денежную выплату в размере 505 тысяч рублей от Республики Татарстан и 195 тысяч рублей от Министерства обороны. Общая сумма единовременной выплаты составляет 700 тысяч рублей. Дополнительно при убытии воинской части военнослужащие получают обмундирование, необходимое для прохождения военной службы. Бұл жайының 2 ойында Татарстан территориясында контракт түзуші граждандарға қоғылан, ол бір яки бірнеше елға түзілі. Мұның үшін харби комиссариатларға мүрәжі ғады итерге керек. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадзинова, Кирилл Хабзей, Йоңалықлар. Шолда хатын-қыздарға өзгәріге, сүйкімліклікләріні қойғыртырға, өз-өзлеріне шаныға хәтле шәхси ғойля проблемаларын хәл итерге ердәм етуші өзіншәлікле орын бар. Ескеткіш өзгәрішлері Лилия Абдуллинының авторлы күлмәкләрі салонында була. Ошығығы садресі гидростроитель урамы 18 ам Татарстан бизнес отелі янында орнашқан. Хәр шырақа өз күлмәген, яки пиджаклы костюмын ішке, кишен, бейрәмге, шлекле шырашуға, қышқы, күзгі, язғы өз киімлерін бұл салонда хәр кім өз ешіне қорамастан таба алашақ. Олар ойруша мотор түсті, ошық, йоқты түсті. Қытын қыз киінгеш, оның күңілі көтерілсін, ешау рәуші өзгерсін. Нәшуға күре мотор киімлер бізде бек көп. Хатын қызларыны илхамландыра, шахси образлар сойларға салон хужасы киім дизайнера Лилия Абдуллина өзі ярдам ете. Барлық айбірлерді біргіне экземплярда тігілген. Біргіне экземплярда тігілген күлімек 5 поколениға юғын туясы. Өзігізіне хам яқынарығызны гидростроитель урамы 18 А адресі бойынша орнашқан Татарстан бизнес отелі яныңдағы Лилия Абдуллинаның авторлық күлмәкләрі білен сүйіндіргіз. Бұл сізге жеткересі сұңғы мәғлюметі бізді. Мен Лилия Гатин, сіздің білен сау болашам, мұй сәні мен болағыз. Садоводы, внимание! Только с 23 мая по 1 июня в ВЦ «Экспо Кама» большая распродажа саженцев. В широком ассортименте новые сорта яблони, сливы, груши, малины. Ждем вас!